Құрметті құзырлы орган, мына біздің Маңғыстаудың құзырлы органдары. Маңғыстаудың құзырлы орган ішінде ДВД-да біздің кім ағамыз отыр, мына Маңғыстаудың адам болғасын ағамыз дейміз ғой, өзіміздің адайдан шыққан алғашқы генерал деді құрметті Сағынбаев мырза, кешіресіз. Осыны өзіңіз под свой контроль алыңыз. Өзіміздің киелі жерімізге келіп, даладан басқа жақтан келіп, көтін ашып видео түсіріп, еще біздің балаға бір какой-то құрттай балаға жала жауып, какой-то оған арыз жазып, еще морально өшіріп алам десе, ол жақсылық күтпесін бүткіл Маңғыстау халқынан. Пока үндеуді тек өнерпаздар жасады. Бүткіл біз мына еще басқа бар, біз сізге үндеу жасап тоқтамай қояйық. Сондықтан, пожалуйста, мына баланың делосын жабуға, штрафын беруге минимальный образы. Сосын мына екі айуанды, азғынды елден біздің Маңғыстаудан қуыңыздар. Вот с этим, наверное, только мы халқы успокоимся. Так что көтендерін қысқан, үйтіп, уйбай деп нажалыс давить етпе, бір саған біреудің көтін жала қатынның, яғни сор деген жоқ. Олар қазіргі таңда үй жалдап жатырық деді. Барлық контракттарымыз үзіліп деді, томат үзіліп бірдеме. У них, походу, рекламы не было, денег не было, им надо было хайп. Они, наверное, хотели сделать еще морально ущерб аламыз дейді. Твайым айтып, қай бетімен айтып отырған морально ущерб деп. 17-16 жаста бала, менің азаматым Абилоров болып жүр. Менің азаматым, представь, сондай бала, әркімнің үйінде жүрген бала, кішкентай болса нан табайын деп көмектесейін деп әке-шешесіне. Сен затыңа морально ущерб аласың, сен, блядь, қатын көтін жалайсың, біреу саған морально ущерб төлей ме? Вы что, блядь, там охренели, что ли? Это не дай бог сол балаға бірдеме болатын болса, қазір міне Маңғыстаулық өнерпаздар үндеу жасап жатыр. Надо бүткіл Маңғыстаулық үндеу жасаймыз, үндеу жасамай сен көтіңнен тебеміз қатының екеуіңіздің. Так что көтендерді қысып жүріңдер. Не то, что морально ущерб, ол балаға ештеңе болмасын. Я понимаю, наверное, по глупости, по этот чем-нибудь жариялап жіберді, но қатты кетсе штрафым, и то малый сумма, өйтіп штраф төлейтіндей жағдайдағы жігіт емес. Екінің бірі мобилограф болу керек, нан табудан ол өмірдің күштілігінен жүрген жоқ ол жерде бала, қарап отырсаң. Ассалаумағалейкум, қадірлі ағайын, алты қанат алашым. Бүгінгі таңда ел арасында, соның ішінде оқушылардың әлеуметтік желісінде тарап кеткен хан лақап атымен белгілі Қасым деген Маңғыстау өнерінің тойын басқарып жүрген азаматтың өзін өзі түсірген видеосы кең таралып, тек қана өнерпаздар арасында емес, халықтың елдің алдында үлкен резонанс тудырып жатқан елге белгілі. Адам айтуға аузы бармайтын дүниені түсіріп, ел арасына таратқан. Бұл азамат Маңғыстау өнерінен, Маңғыстау елінен, Маңғыстау жерінен тәлім-тәрбие алған азамат емес. Бұл Маңғыстау өлкесінде туылған да азамат емес. Қазіргі таңда бір қарын майды бір құмалақ шіртеттеп, әлеуметтік желіде, күл елде осы Маңғыстау өнеріне, Маңғыстау халқына, Маңғыстау асабаларына үлкен сын әңгімелер айтылып жатыр. Біз оған қарсымыз. Ондай азамат той мереке басқаруға ешқандай мүмкіншілігі жоқ. Және осы видеоны таратты деп айыпты болып жатқан жасөспірім азаматтың да болашағы бізді ойландырады. Осының бәрін тексеріліп, зерделеніп, ондай айыпсыз адам айыпталмау керек. Егер осы видеоны қандай мақсатпен таратылғаны бәрі зерделеніп, тек айыпты ғана адам айыбын мойнына арқалау керек. Біз ондай азаматтың өнер жолында, той мерекеде, халықтың алдында жастарды тәрбиелеп, жастарға ұлағатты сөз айта алмайтынына сенімдіміз және оның той басқаруына қарсымыз. Солай ма жігіттер? Қыстырылмайтын жерге қыстырылатын адамдарды түсінбеймін мен. Мен мысалы өзім біреудің тірлігіне кірісіп андай қыстырмаймын екен, білмеймін, қыспаймын короче, біреудің жеке өміріне, тағы басқаға деген сияқты. Сондайға қазір қыстырылып салып отқан адамдарға айтарым, бір жерлеріңді қысып отырыңыздар лучше. Өз шаруаларыңызды істеңіздер, өздеріңіз болыңыздар. Мен ешкімге тиісіп отқан жоқпын. Мен жағымнан ешкім бір шығып бір нәрсе лишний айтып отқан жоқ сіздерге. Или вообще қарамаңыздар деген сияқты әңгіме қойшым негізі андай. Бүйтіп қыстырмайтын жерге қыстырып, ойбай видео жасап, сторисына салып, ерінбей монтаждап, оны жаңағы белгілетіп, жіберіп, зачем так делать просто. Барлығы өзі уақытымен реттеледі. Барлығын уақытымен көресіздер. Ешкім ешқайда қашып жатқан жоқ. Ешкім ешқайда қаша да алмайды. Сол айтарым. Сондықтан бір жерге қыстырылмай, тыныштарыңа отырыңдар. Әр нәрсенің өз маман иесі бар, әр жұмыстың. Каждый адам өз жұмыс жасау керек. Сен блогерсің ба, мысалы блогың жүргізіп жүре бер. Бірақ оған біреудің өміріне, жеке өміріне араласпай қой. Это тебе вообще не касается, мысалы. Сен бизнесменсің ба, бизнесіңді жүргіз, өз тірлігіңмен жаса. Сен жаңағы мейрамханада жұмыс жасайсың ба, мейрамханада жұмыс жаса, официантсың ба, официант болып жұмыс жаса. Тағы басқа деген сияқты, әркім өз тірлігін жасау керек. Бұл жерде каждый өз тірлігін жасап жатыр. И уақыт келгенде барлығы айтылып, барлығы дүние реттеліп
шектеледі бұйыртса. Сондықтан жаңағыдай андай бүйтіп нажалыстай бүйтіп анау бір нәрсемен қойындар. Мен мысалы ешкімнің ештеңесіне қызып отқан жоқ, қарап отқан жоқ, просто бір жіберіп отыр да. Содан көргенім айтып отқаным ғой. Сондай нәрсе в общем. Тірліктен жасасаңдаршы, әркім өз жұмыс жасау керек, короче, бұл өмірде ше, и все. Сол кезде жетістікке жетесіңдер. Зачем сендер біреудің әңгімесі? Құдай сақтасын, кімде қандай жағдай болатынын ешкім білмейді, ешкім не застрахован, в общем. Бүгін осылай, ертең басша болып кетуі мүмкін, өмір 180 градусқа өзгеріп кетуі мүмкін. Ешкімге жаман тілемеймін, бірақ дегенмен де айтып жатқаным ғой. Сондықтан да жаңа біреудің бір нәрсесіне күлгенше, біреуді әзілдегенше, в общем, біреуге прикол тыққанша, лучше мән жайды конкретно білмейсің ғой, бір жерінде қысып отыр и все болды. Нақты бір факту айтатын әңгіме жоқ, отырып алып аузына келген оттап контент үшін өйтіп анау бір нәрсе әңгіме қойыңдар, сөзінің ашығы. Ол осы бәріне касается жалпы көріп отырған адамдардың. Дұрыс әңгіме айтыңыздар, болмаса үндемеңіздер деген сөз бар қазақта. Лучше өздерің отбасыларыңмен, ағайын тума туыстарыңызбен жаңағы басқа бір дүниеге көңіл болып жұмыстарыңызды дамытып сөйтсеңіздер, зачем сіздерге личный энергия тратить етіп қойсаңызға? Энергия тасып алған ешкім жоқ қазір заманда. Бәрінде проблема жүргендер ғой негізі. Просто білдіргісі келмейді да. Керекең ертең қалды деп отыр Маевкіге. Маевкіге қалды деп отыр. Бұл пиғылға байланысты. Қалу керек қой. Бұл ханды шақырмай сен шақырып отыр көрдің ба? Кеше ғана хан деген жексұрмен әйел бұзақы істеген қылықтары деген адамшылшылық қазақи нәрсеге жат қылықтар. Ана кішкентай баладан не көріп жатыр? 16 жасар баладан. Ол ескертіп қояйын, мабей құрып бәрімізді шақырамыз ғой кейде. Олар деген көбісі көп балалы балалар ғой, көп балалы үйден шыққан балалар, қосымша жұмыс болып кейде келеді бәрімізге де. Еңбегін береміз, мысалы. Ұят қой мына әпейді жігіт қала ауылында жүрген жүгіріп. Ана істеген қылығың сенің адам емес, малдың ісі ғой. Сені Құдайдың жіберген жазасын олай біреуден көруді доғару керек. Кішкентай баланы мойнына іліп қойып қарап ол жексұрын. Не бір қатын екеуі ел шошырлап мәселелер жасап алып неге біреуден көресіздер? Бұл сіздерге жіберген Аллах тағаланың жазасы. Елге күлкі болсаңдар, сондай әрекетке бармау керек. Ол адамнан тығылғанмен Құдайдан тығыла алған жоқсың ба? Құдай қалай екен? Мына екі азғынның видеосының кесірінен 16 жасар балаға сотталайын деп отыр екен да. Енді үстінен арыз жазған мынау худалап, в общем, моральный ущерб аламыз деген әңгіме ғой. Көге деймін да, қайдағы моральный ущерб айналайын. Екеуің деген кәдімгі порнуха кәдімгі бір-бірін жаласып сорысып видео түсіріп жатсыңдар, мәзсіңдер, кайфовать етіп, енді соның жазасын мына бала алу керек пе? Оның өмірі, болашағы, ертең сотталып кетсе не болады? Кішкене сәл ойлануға болады ғой. Полицияда арыз алып жатқан кезде айтпай ма, по-мужски шетке шығарып, дыхал кісіден ұрып, сен екеуің не істеп жүрсіңдер айналайындар ебе. Ана Жан Ахмадиев деген видео шығарып қойыпты өткенде, осыларды қолдайық ағайын деп, мынау Жан, мынау Хан айналайын, совсем сәл адамда не болу керек қой жаңағы логика. Несін қолдайсың бұлардың? Қай жерін қолдайсың айналайын ау? Екеуі видео түсіріп отыр ғой, өз еріктерімен, ешкім оларды зорлап түсіріп жатқан жоқ қой. Соны түсірмегенде бұл видео шықпайтын еді ғой. Сөз ба? Ол қалай шығып кетті? Оның бәрі әлі анықталу керек. Ол өзі жіберді ма? Жіберсе қалай жіберді? Или басқа жолмен тарады ма? Қандай мақсатпен, қандай намерение болды? Оның бәрі анықталады әлі. Көрдіңіздер ма? Сол себепті ол кішкентай баланың өміріне балта шауып ертең екеуінің жаласып сорысқанның кесірінен жаңағы бала жертва болып кетіп жүрмесін. Оны бақылау керек, қарау керек бұны достар. Февраль айында бір 20 күн жасады. 20 күн жасады. 20 күнде де онда да тек 3 күн ақ барды қасына. 3 күн ба 4 күн ақ барды. Сонда да ақшасын бермеген, такси жалдап жіберем деп таксидің ақшасын да бермеген, таксиді шақырмаған. Бұл қашып кетеді. Менің балам қыстың күні айдалада, 16 жасар балам тоңып, қалтырап, айдалада тұрып, әрең дегенде такси шақырып, келіп өзім төледім. Сосын айттым, қоя сал, жасамайық та қойшы бұндай адаммен. Белгілі болды ғой қандай адам екен, қоя сал, жасамайық дедім. Енді міне нәтижесі. Ол телефоны ұстамаса, физай деймін дед, созатын аша алмаса, мен балым аша алмайды ғой затты. Өзінің түрі керек қой оған. Любой адам оны білетін шығар енді, өзінің түрімен ашатын, тек қана өзінің түрімен ашатын. Ол физай деген қайда, галерея қайда, галереядан случайно кетіп қалды сен балаңа дейді. Кетіп қалған жағдайда қарамай ма? Қарамай ма соны кетіп қалған жағдайда? Неге қарамайды? Мен қандай видео жіберіп атам деп. Любой адам қарайды ғой мен қандай видео жіберіп атам деп.
бұлардікі жаңа не екен явно білдік қой. Кеше айтады жаңағы өзі айтқан жоқ енді сол жердің бастығы ма замы ма айтып келіп тұр бізге видео түсіріп берін кешірім деген дейді. Мен не үшін кешірім видео түсіріп беруім керек? Біз жасаған жоқпыз оны, біз істеген жоқпыз, не үшін кешірім видео жасап беруіміз керек деймін да мен. Менікі дұрыс емес па? Білмеймін. Біз деген шырпыр болып жатырмыз, мына жақта 16 жасар баланы қаралап жатыр, сотқа өтіп кетті, әлі 11 сынып бара, енді ұбт-ға дайындап жүрген бала еді. Болашағы не болады түсінбедім. Кімнен көмек сұрайын білмеймін. Тіпті жаңа сіздің историяңызды қарап отырсам, білмеймін енді. Басымды қайтасы құрардың, не болатынын да білмеймін. Бізге кешірім сұрап берін дейді. Мен кешірім сұрамаймын дедім. Мен баламды да өтіп видеоға түсіріп кешірім сұрамаймын, мен қарсымын мұндайға дедім.